Бұл суджук деп аталатын қолға арналған массажный доп. Яғни біз бұнымен не істейміз? Саусақтарымызға, алақанымыз, қолымызға массаж жасауға болады. Балаларды біз жай ғана массаж жасатып қоймаймыз. Сонымен қатар тақпақпен бірге осы доппен массаж жасаймыз. Бұл балаға қызықты, әрі өте жаңағыдай тақпақты да тез жаттап үйренеді. Кеттік. Қуыр, қуыр, қуырмаш. Алақанымызды ұстаймыз. Өйткені мынау екі шетінде бізде тікен секілді бар. Мұнымен жасаймыз. Бұл жаттығу бізге өте пайдалы балаларға. Кеттік әрі қарай кет. Енді саусақтарға қарай. Балапанға бидай шаш. Әрбір саусаққа кіргізіп шығамыз, бастыртып. Қуыр, қуыр, қуырмаш. Әжең келсе есік таш. Қуыр, қуыр, қуырмаш. Балапанға бидай шаш. Қуыр, қуыр, қуырмаш. Қасқыр келсе мықты бас. Яғни қатты жұму арқылы, жұдырық жасау арқылы балаларға массаждар жасалынады. Міне мынадай іздері қалынып тұр. Керемет дүние. Ішінде, яғни массажный доп. Бұның ішінде 2 сақина болады. Бұл сақиналарды біз әрбір саусақтарымызға, яғни жаттығулар жасаймыз. Мен өз әдісімде жаттығулар жасаған кезде жай ғана саусақтарға кіргіздіріп осылай жасамаймын. Яғни біз өзімнің әдісімде саусақтардың аттарын атап жасаған жақсы көремін. Әрі саусақтардың аттарын балалар тез естерінде сақтайды. Кеттік. Ал бірінші саусақ бас бармақ. Бірнеше рет кіргіземіз, шығарамыз. Балан үйрек. Бірнеше рет кіргіземіз, шығарамыз. Ортан терек. Шылдыр шүмек. Кішкентай бөбек. Міне осылай.